Батыс Қазақстан облысының Бөрлі ауданында 300 орындық жаңа мектеп жас өрендерге есігін айқара ашты. Ақсай қаласының Аралтал шағын ауданындағы бұл мектеп Березов және Бестау ауылдары тұрғындарын көшіру бағдарламасы аясында салынды. Құрылысты Қарашығанақ Петролиум Оперейтинг BV компаниясы қаржыландырды. Айта кету керек, бұл өңірде жыл басынан бері пайдалануға берілген екінші білім ошағы. Былтыр аймақта 24 білім беру нысаны салынған. Аралталдағы жаңа мектеп Березов және Бестау ауылдарының тұрғындарын көшіру бағдарламасы аясындағы соңғы нысан. Бұл шешім Қарашығанақ кен орнының санитарлық қорғау аймағының кеңеюіне байланысты үкімет қаулысына орай қабылданған болатын. Көшіру барысын облыс басшылығы мен тұрғындардың өздері жіті бақылап отырды. 2017 жылы жаз айларында 300 орындық бала бақша іске қосылды. Одан кейін Қарашығанақ микрорайонында 2-9 қабатта 153 пәтерлік үй іске қосылды. Сонымен қатар Аралтал микрорайонында 101 қабатты үй салынған болатын. Қос қабатты білім ошағы 7 блоктан тұрады. Жалпы аумағы 7600 шаршы метр. Спорт және акт залы, кітапхана, атыс тері, медициналық кабинет, еңбек шеберханасы мен асханасы талапқа сай жабдықталған. Ағылшын тілін үйрететін 4 бірдей лингафонды мультимедиялық кабинеті жұмыс істейді. Пән кабинеттері арнайы зертхана үстелдерімен қамтылған. Теперь дети, переехавшие в Аксай. Мұнда оқушылардың толыққанды білім алуына барлық жағдай жасалған. Бұрынғы Березов ауылындағы 1966 жылы салынған 100 орындық мектепте небары 180 оқушы ғана оқып келді. Ұстаздар да ұтылмайды. Олар үшін жаңа жұмыс орындары ашылып отыр. Осы жаңа мектептің тапсырылуымен бірге тұрғындарды көшіру бағдарламасы өз жұмысын толыққанды аяқтап отыр. Жаңа қонысқа ие болған тұрғындарға өтемақы берілді. Келешекте барлығы да жұмыспен қамтылатын болады дейді өңір басшылары. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Батыс Қазақстан облысы, Хабар 24.